Қазақстанда коронавирусты жоқтырды деген күдікпен 54 адам ауруханаға жатқызылды. Бұл уақытта Қытай жаңа сырқатпен күрес үшін шамамен 4 миллиард доллар бөлетін болды. Іргелі жатқан елде инфекция жаппай таралып жатыр. Науқастар тіпті Тибет аймағынан да анықталуда. Коронавирус географиялық ауқымын кеңейтуде. Бірінші ақпандағы дерек бойынша 23 мемлекетте қауіпті дерт жұқтырғандар тіркелді. Қазақстандық дәрігерлер мен үкімет қауіпті вируспен күресуге қалай дайындалуда. Қытайдан оралған қазақстандықтардың жағдайы қазіргі таңда қалай болып жатыр, бүгінгі хабарымызда толық айтып беретін боламыз. Алдағы жарты сағатта бір аптада әлем қалай өзгергенін баяндаймыз. Алматыдан байланысқа шығып тұрған әріптесім Әнуар Кәрібозов. Және де Жәния Әбдібек. Әуелі аңдатпа. Сабыр сақтаңыздар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусқа байланысты ақыры төтенше жағдай жариялады. Бұл ненің белгісі? Алдайтамыз. Сақтансаң сақтайт. Қазақстан билігі Қытай шекарасын жауып, рейстер мен теміржол тораптарының жұмысын тоқтатты. Жалған болып шықты. Ауғанстанда жолаушылар ұшағының апатқа ұшырауы туралы ақпарат расталған жоқ. Мұндай мәліметтің тарауына не себеп? Хабар барысында толықтырамыз. Көптен күткен ұлы той. Осы аптада Brexit болып өтті. Осылайша Ұлыбритания Еуропалық одақтан шығу процесін бастады. Трамптың жоспары. Вашингтон Израиль мен Палестинаны қалай татуластырды. Мұны Әлия Текенованың авторлық айдарынан білесіздер. Тырнақтың ұшындай тіршілік иесі. Британияның хайуанаттар бағы ерекше есірткілермен толықты. Бұл әлемдегі ең кішкентай хамелеондар екен. Енді әрқайсына жеке-жеке тоқталсақ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайдағы коронавирустың өршуіне байланысты халықаралық деңгейде төтенше жағдай жариялады. Дұрыс айтасың, Әнуар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хаттамасына сәйкес мұндай жағдай әлем елдері үшін қауіпті. Халықтың денсаулығына зиян келтіруі мүмкін. Сондықтан коронавирусқа қатысты төтенше жағдай жариялауға толық негіз бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының кеңестері мен Қытай билігінің позициясы туралы толығырақ келесі бейне материалда. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Женевада шұғыл жиын өткізді. Ұйымның бас директоры коронавирустың тез таралуына байланысты төтенше жағдай енгізілгенін жариялады. Біз жаңа коронавирустың өршуіне байланысты халықаралық төтенше жағдай жариялаймыз. Бұл декларацияның бас себебі Қытайда болып жатқан жағдай емес. Басқа елдерге тез тарауы. Вирус денсаулық сақтау жүйесі әлсіз елдерге таралу қаупі жоғары. Бұл декларация Қытайға күмәнмен қарау дегенді білдірмейді. Керісінше, біздің ұйым Қытайдың дерттің алдын алу мүмкіндігіне сенімді. Алайда ұйым тауар мен халықтың қозғалысына шектеу қоюды құптамайды. Егер вирусты ертерек анықтап, науқастарды оқшаулап, алдын алу шараларын қолданса, коронавирустың таралуын тоқтатуға болады, дейді ол. Қазіргі таңда коронавирус Қытайдан бөлек 18 елде 98 жағдай тіркелген. Оның ішінде 4 елде Германия, Жапония, Вьетнам және Америка құрама штаттарында дерт адамнан адамға жұққан. Мұндай 8 жағдай болған. Әзірге Қытайдан басқа жерде адам өлімі болған жоқ. Қытайдағы аурудың ошағын анықтап, вирустарды оқшаулап жатыр. Қытай ақпаратын жасырмай, өзге елдерге де көмектесіп жатыр. Қытай үкіметі жаңа вирус тудырған өкпе қабынуының алдын алуға және бақылауға шын мәнде үлкен мән береді. Билік індетке қарсы тұру үшін қатаң шараларды қабылдады. Сарапшылар Қытайдың эпидемияның алдын алу және бақылау әрекеттерін жоғары бағалады. Бұл дағдарысты жеңудің жалғыз жолы барлық елдердің ынтымақтастықпен күш біріктіруі. Мұны бәріміз біріксек, тоқтата аламыз. Қорқынышты емес, фактілерді мойындайтын уақыт келді. Қауесет емес, ғылым үшін уақыты келді. Қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы халықаралық қауымдастық індеттің алдын алу және онымен күресу үшін қолдайды деген сенім білдірді. Сонымен бірге ресми Бейжің басқа мемлекеттер эпидемияға қарсы тұру үшін Қытаймен бірлесіп жұмыс істейді деп үміттенеді. Қытай шын мәнінде барлық күш жігерді жұмылдырып, вируспен күреске білек сыбана кірісіп кетті. Тіпті
көршілес ел бюджеттен 4 миллиард доллар бөлетін болды. Осылайша биліктегілер эпидемияны тұншықтыратынын сенімде түрде айтып отыр. Қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы жұма күні біз коронавирусты жеңе аламыз деп мәлімдеді. Ал ақшыта алғаш рет коронавирустың адамнан адамға жұғу дерегі тіркелді және. Мұндай ақпарат бұған дейін Германия мен Жапониядан жеткен болатын. Бақтымызға орай, Әнуар, Қазақстанда коронавирус жұқтырды деген күдікпен ауруханада жатқан науқастарда вирус ресми түрде расталған жоқ. Дене қызуы көтерілген 50-ге жуық адам әлі ауруханада жатыр. Ал көршілес Ресейде вирус жұқтырған 2 жағдай анықталды. Айтпақшы, Ресей үкіметі бейсенбіде қиыр шығыс пен Қытай шекарасын жауып тастады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша Қытайдан тыс жерлерде, яғни 20-дан астам елде 100-ден астам ауру жұқтырған оқиға тіркелген. Олардың көпшілігінде карантин жарияланды. Қытайдан өзге елдерде аурудан көз жұмғандар жоқ. 1 ақпандағы жағдай бойынша Қытай Халық Республикасында коронавирус ауруынан көз жұмғандар саны 250-ге жуықтады. Ал 12 мыңнан астам адам ауру жұқтырған. Сондай-ақ, бейсенбіде вирустың Қытайдың барлық территориясына таралды деген ақпарат расталды. Сонымен, сарапшылар коронавирус эпидемиясы 7-10 күннен кейін өзінің шарықтау шегіне жетеді деп болжады. Сөздерінше, қауіпті кесел бұл уақыт ішінде айтарлықтай күшейеді. Кейін, яғни шекті деңгейге жеткен соң, ақырындап бәсеңдейтін болады. Бұл ақпаратты Қытайдың денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі мемлекеттік комитеттің арнайы комиссиясы да растады. Коронавирустың ең жоғарғы сатысы шамамен 1 аптаға созылатындығын ескерген жөн. Сарапшылардың болжауынша инфекцияның жаппай таралуы көп ұзамай тоқтауы керек. Және вирустан көз жұмғандардың саны айтарлықтай азаюы мүмкін. Қазіргі уақытта вирус өсіп келеді. Бұл тағы 7-10 күнге созылады. Содан кейін ол азая бастайды. Ең бастысы, өлім деңгейі де азаяды. Осы қиын әрі өткір кезеңнен аман есен өтсек, ары қарай жеңілдейді. Дегенмен, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вирустың әлемнің кез келген елінде таралуы мүмкін екенін ескерте. Сондықтан барлық мемлекеттерді індетке дайын болуға шақырды. Ұйым мемлекет арасындағы адамдар мен тауарлардың еркін айналымына шектеу қоюға кеңес бермейді, алайда мәлімдемеде мұндай шектеу шаралары кейбір жағдайларда тиімді болуы мүмкін екенін ескерткен. Денсаулық сақтау жүйесі әлсіз және халықтың осал топтары көп елдерде шекараны шектеуге болады. Сондай-ақ халықаралық қауымдастықты табысы төмен елдерді індетке қарсы тұру үшін қолдауға шақырды. Бұл уақытта соңғылардың бірі болып Air France Қытайға рейстерін тоқтатты. Аталған әуе компаниясының борт серіктері 170 адамның өмірін қиған коронавирусқа алаңдаушылығын білдірген болатын. Air France компаниясының бұл шешіміне Бейжің мен Шанхайға әуе рейстерін тоқтату туралы шешім қабылдауына борт серіктер кәсіподағының талабы себеп болған. Әуе компания жағдайды мұқият зерттегеннен кейін 9 ақпанға дейін Қытайға рейстерді тоқтатты. Ал бұл әуе компанияның өкілдерінің айтуынша, компания үшін басты мақсат жолаушылар мен қызметкерлердің денсаулығы мен қауіпсіздік екен. Air France-тың бұл шешіміне дейін British Airways пен немістің Lufthansa компаниясы да әуе көліктерін аспан асты еліне ұшырмайтынын айтты. Ал басқа тасымалдаушылар Қытайдың Уханьнан өзге қалаларына арналған сапарларын жалғастырып жатыр. Келсем, Әнуар, дүйсенбіде біздің елімізде Қытаймен арадағы рейстерді тоқтатты. Қауіпті дерттің алдын алып, елде таралмауына жол бермеу мақсатында Қазақстан үкіметі тағы қандай шараларды қолға алғанын хабарымыздың екінші бөлімінде өкпес баяндап беретін боламыз. Жалған болып шықты. Ауғанстанда жолаушылар ұшағының апатқа ұшырау туралы ақпарат расталған жоқ. Мұндай мәліметтің тарауына не себеп? Хабар барысында толықтырамыз. Көптен күткен ұлы той 31 қаңтарда Brexit өтті. Ұлыбритания Еуропалық одақтан шығу процесін бастады. Трамптың жоспары. Вашингтон Израиль мен Палестинаны қалай татуластырды? Мұны Әлия Текенованың авторлық айдарынан білесіздер.
тырнақ ұшындай тіршілік иесі. Британияның хайуанаттар бағы кесірткемен толықты. Әлемдегі ең кішкентай хамелеондар туралы айтып береміз. Біз аптаны түйіндеуді жалғастырамыз. Коронавирус туралы жаңалықтар әлемді дүр сілкіндіріп жатқан кезде Америка президенті де өзіне назар аударатын мәселелерді қозғай бастады. Мәселен, Дональд Трамп осы аптада Израиль мен Палестинаны татуластыру бойынша мәміле жасауды ұсынды. Дәл осы тақырыпты қамтитын материалды Алия Текенова дайындап жатыр. Әріптесіміз баспасөзге шолу авторлық айдармен қатарымызға қосылатын болады. Алия, көрермендер не күтіп тұр? Мұсылмандар Трамп ғасыр келісімі деп атаған таяу шығыста бейбіт өмір орнатуға арнаған жоспарға қарсы шығып, лағынет айтып жатыр. АқШ президенті Иерусалим Израиль астанасы болуы керек деген. Толығырақ сәлден кейін айтып берем. Жақсы, көп рахмет. Өзіңізге сәлден соң қайта оралатын боламыз. Әзірге хабарымызды әрмен қарай жалғастырайық. Әлемді алаңдатқан коронавирустан қорғану үшін біздің елде бірқатар шара қабылдады. Үкімет Қытаймен арадағы басты сауда алаңы саналатын Қорғас шекара маңы ынтымақтастық орталығын уақытша жапты. Сондай-ақ, екі мемлекет арасындағы жолаушы тасымалына да шектеу қойылды. Осы уақытқа дейін Қытайдан келген азаматтар тегіс медициналық тексеруден өткізілуде. Қауіпті инфекциядан сақтануға қажетті құрал-жабдықтар алу үшін қазынадан 1,6 миллиард теңге бөлінді. Әзірге емі табылмаған дерттің ел аумағына таралуына қарсы Қазақстан тарапы қолға алған шаралар жөнінде әріптесім Айбек Құрмет айтып беруге әзір. Ол дәл қазір елордадағы студиядан тікелей байланысқа шығып тұр. Кешірек Айбек. Кешірек әріптестер. Әлемнің түкпір-түкпіріне тарап үлгерген коронавирустан қорғану үшін үкімет басшысы жексенбілік демалысқа қарамастан шұғыл жиын өткізуіне тура келді. Қазіргі таңда көршілес Қытай Республикасының Ухань қаласында және тағы да бірқатар қалаларында адам өміріне қауіпті пневмония қоздыратын коронавирус таралып жатыр. Президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев үкіметке осы вирустың таралуына жол бермеу мақсатында шұғыл шараларды ұйымдастыру туралы нақты тапсырма берді. Бұл сұрақ үкіметтің ерекше бақылауында, осы ретте тиісті шаралар ұйымдастырылды. Алдын алу шараларымен айналысатын арнайы комиссияны премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев басқаратын болды. Үкімет басшысы алдымен шекарадағы санитарлық эпидемиологиялық бақылауды күшейтуді қолға алып, Қорғас орталығының қазақстандық бөлігін 15 ақпанға дейін жабуды тапсырды. Бұған қоса қаңтардың 29-нан бастап Қазақстан мен Қытай арасындағы жолаушылар автобусы қатынамайтын болды. Араға 2 күн салып, Қытай бағытындағы пойыздардың жүруіне де шектеу қойылды. Ал ертеңнен әуе қатынасы да уақытша тоқтатылады. Қазіргі күні әуе рейстің саны 23 әуе рейс. Ол Нұрсұлтан, Алматы, Пекин, Урумши және Санья және Сиянь қалалығының арасында орындалған. Бүкіл билеттің құны әуе жолаушыларға бүкіл сол билеттің құны қайтарылады. Бұған қоса үкімет Қытай азаматтарына виза беруді де шектеді. Сондай-ақ қауіпсіздік үшін алдағы ақпан айына жоспарланған су добынан Азияның іріктеу чемпионаты біздің елде өтпейтін болды. Өйткені оған қатысуға келетін спортшылардың дені қауіпті вирус тараған елдерден. Ал осы уақытқа дейін Қытайдың курорт аймағында демалып келген азаматтарымыздың барлығы дәрігерлердің бақылауына алынды. Олар ұшақ бортынан түспей тұрып тексерілді. Біз бірінші түсіп атқан науқастардың сынамаларын өзіміздің зертханаларымызға жібереміз. Ол 3 күнде анықталады. Қиыншылық туса, әрине біздің алгоритмымыз бойынша дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бекітілген зертханасына сынамаларды жібереміз. Дәрігерлердің ескертуінен кейін елімізде медициналық бетпердеге деген сұраныс артты. Мәселен, оны өндіретін кәсіпорынның бірі бүгінде 3 ауысыммен жұмыс істеуге көшкен. Тәулігіне әр данасы 200 теңгеден асатын 20 мың респиратор шығарылса да жетпей жатыр. Өйткені оны сатып алу үшін қытайлық дәріханаларда тапсырыс берген.
Работаем в двух направлениях, как в тендерном. Біз қазір қызу жұмыс істеп жатырмыз. Ең бірінші кезекте денсаулық сақтау министрлігі берген тапсырманы орындаймыз. Яғни солардың тапсырмасын әуелі жасаймыз. Тек қазір кезде қытайлық компаниялар келіп маска сатып алуға ниетті екендерін жеткізді. Алайда нақты мөлшері белгісіз, өйткені олар өте көп сатып алғысы келеді. Дегенмен біз ішкі нарықты қамтымай шетке медициналық бетперделерді сатпаймыз. Коронавирустан қорғану үшін үкімет резервінен 1,6 миллиард теңге бөлінді. Оған қауіпті дерттен сақтануға қажетті құрал жабдықтар алынуда. Сонымен қатар, денсаулық сақтау министрлігінің жанынан кол орталық іске қосылды. Нөмірі 1406 немесе 871-72-76-80-43. Азаматтар осы нөмірлерге тәуліктің кез келген уақытында хабарласып, аурудың негізгі белгілері мен алдын алу шараларына байланысты кеңес алады. Қауіпті дерттің ел аумағына таралуына жол бермеуге бағытталған шаралар легі осындай. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңде. Айбек, көп рахмет, қымбат көрмен, естеріңізге сала кетейік. Елорда студиясына бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Айбек құрмет болатын. Өзгеде жаңалықтар, Еуропа парламенті Британияның одақтан шығу туралы келісімін мақұлдады. Еске салайын, сәрсенбі күні Ұлыбритания парламентінің жоғарғы палатасы төменгі палатаның бұрын қабылдаған Еуроодақтан шығу туралы келісімін бекітті. Сөйтіп, Британия кәрі құрлық альянсынан шығатын болды. Құжатқа 621 депутат қолдап дауыс беріп, 49-ы қарсы болған, 13-і қалыс қалды. Дауыс бергеннен кейін депутаттар дәстүрлі шотландық халық әнін орындауға кірісті. Десе де, Ұлыбритания мен көршілес болған елдер өздерінің көршісі болған ел жайында тек жағымды ойлар еске алады. We'll say goodbye to an old friend embarking on adventure. Біз тағдырын сынаққа салған ескі досымызбен қоштасамыз. Бұл олар үшін оң нәтиже береді деп сенеміз. Егер бұл орындалмаса, Ұлыбританияға келіссөздер үстеліне әрдайым есік ашық. Ұлыбританияның Еуроодақ құрамынан шығуы сауда саласына әсер ете ме? Бұл бүкіл әлемді толғандырып отырған сұрақ. Еуропалық комиссияның президенті сауда келісіміне қол жеткізудің мүмкіндіктері туралы айтып берді. We are considering a free trade agreement. Біз тарифсіз және квотасыз еркін сауда туралы келісімді қарастырып жатырмыз. Бұл жақсы болар еді. Ешқандай елмен мұндай еркін сауда туралы келісім жоқ және болмаған. Біздің бір тұтас нарықтарымызға ешкім оңайлықпен кіре алмайды. Бірақ Британияға бір ғана шартымыз бар. Бұл Еуропаның және британдық кәсіпорындардың тең бәсекелестікті жалғастыруы керек. Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсон айтып өткенде, Брекзиттен кейін британдық көші-қон жүйесі елге бас сұғатын барлық адамдарға тең құқылы жағдай жасайды. Жердің түкпір-түкпірінен келетін азаматтарды бөліп жармай, барлығына бірдей қызмет көрсететін болады. Бұл еуропалықтар Британияның Еуроодақта мүше болған кездегі мүмкіндіктерінен айырылады деген сөз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінде Еуроодақ елдерінің тұрғындары Біріккен Корольдікте визасыз өмір сүру және жұмыс істеу артықшылықтарына ие. Ал өзге мемлекеттердің азаматтары бұл үшін бірқатар міндетті талаптарға сәйкес келуі тиіс. Енді Брекзиттен кейін Британияда Австралиядағыдай жаңа көші-қон жүйесі пайда болуы мүмкін. Ол барлық еңбек мигранттарына қолданылатын болады. Жүйе бойынша жұмыс визасын іздеуші тұлғаға белгілі бір кәсіби немесе жеке қасиеттер үшін ұпай берілетін болады. Борис Джонсонның айтуынша, жаңа көші-қон жүйесіне көшу 2021 жылдың басына жоспарланған. Брекзиттен кейінгі саяси өзгерістерге келетін болсақ, енді Британия Еуроодақтың барлық органдарындағы өкілдігінен айырылады. Яғни жыл ішінде британдықтар Еуроодақ ережелері мен шешімдеріне әлі де бағынады, бірақ бұдан былай оларды қабылдауға қатыса алмайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Дүйсенбіде Ауғанстаннан жеткен ақпарат әлемді тағы да дүр сілкіндірді.
Халықаралық басылымдар бортында 83 адам болған жергілікті Ariana Afghan Airlines компаниясының ұшағы апатқа ұшырағанын жарыса жазды. Артынша бұл мәліметті әуе тасымалдаушының жетекшілері жоққа шығарды. Анықталғандай, ұшақ Дели әуежайына аман есен қоныпты. Шынтуайтына келгенде, Ауғанстанда расымен де сол күні ұшақ апаты болған. Кейін бұл әуе кемесінің америкалық Е-11А бомбардир екені анықталды. Әлеуметтік желілерде ұшақ апаты туралы видео тез таралып кеткен. Оқиға тәліптердің бақылауындағы Газни провинциясында болған. Сәйкесінше әскери ұшақтың құлауына қатысты жауапкершілікті тәліптер тобы өз мойнын алды. Содырлардың өкілі Забихулла Муджахиттің айтуынша, борттағылардың бәрі қаза тапты. Көз жұмғандар қатарында тіпті жоғарғы шенді әскерилерде болыпты. Сенімді дерек көздің мәліметінше, америкалықтар ұшақты тәліптер құлатты дегенге сенбейді. Әзірге апатқа ұшыраудың себебі жау қолынан болып дегенге ешқандай нұсқау жоқ деген пікірін білдірген. Соңғы мәліметке сенсек, ақш әскери әуе күштерінің 6 сарбазы жан тапсырған. Америка үкіметінің хабарламасына зер салсақ, бортта жоғары лауазымды шенеуніктер болмаған. Жағдайды зерттеген ауған билігі болса, бомбардир Е-11А апатқа ұшырауына техникалық ақау себеп болуы мүмкін екенін айтты. Спорт әлемі осы аптада қара жамылды. Көзі тірісінде атаңызға айналған баскетболшы Коби Брайант әуе апаты салдарынан қаза тапты. Коби мен оның 14 жасар қызы мінген тікұшақ апатқа ұшырады. Қазіргі уақытта тергеушілер ұшақтың құлауына не себеп болғанын айта алмайды. Болжам бойынша тікұшақ сынбаған. Енді тергеу бір жылға созылуы мүмкін. Апатқа әкелген негізгі фактор тұман мен бұлт болуы мүмкін. Соның салдарына жол көрінбей қалған қалу ықтимал. Жер шарындағы барлық спортшылар НБА-ның үздік баскетболшысына көңіл айтып жатыр. Жанкүйерлері болса, Брайанттың бақилық болғанына әлі сене алар емес. Дөңгеленген дүниеден келген өзгеде жаңалықтарға қысқа нұсқа тоқталайын. Бағдатта наразылар қауіпсіздік күштермен қақтығысып қалды. Наразылық білдірушілер полицияға тас лақтырды. Естеріңізге сала кетейін, 1 қазаннан бастап Иракта жаппай шерулер болып жатыр. Үкіметке қарсы толқулар біраз саябырсығанмен жақында қайта басталды. Ирактың басқа қалаларында ашуға булыққан халық жолдарды дөңгелектермен жауып тастады. Олар елдің премьер-министрі өз уәдесінде тұрмады деп бас көтерген. Соңғы мәліметтер бойынша елде көтерілістер басталғалы бері 500-ден астам адам қайтыс болды. 16 мыңға жуық адам жарақаттанған. Парижде наразылық білдірушілер полициямен қақтығысты. Ереуіл Франция парламентінің зейнетақы реформасы туралы заң жобасын қарауды бастағаннан кейін қыза түсті. 5 желтоқсаннан бастап үкімет жариялаған өзгерістерге қарсы Францияда көптеген наразылық акциялары өтті. Бірақ француз билігі реформадан бас тартқысы келмейтін секілді. Ал Делиде университеттің маңайында белгісіз біреу оқ атты. Ол үнді азаматтығы туралы жаңа заңға қарсылығын осылай білдіргісі келген екен. Оқиғаның салдарынан бір адам жарақат алды. Белгісіз адам қара күртеше киіп, қаруды ішіне жасырып жүрген. Көп ұзамай оқ ата бастаған. Полиция бұзақыны дереу ұстап алған. Естеріңізге сала кетейін, Үндістан мен көршілес 3 елдің мұсылман емес халқына үнді азаматтығын алуды тездететін заң қабылданған болатын. Енді Үндістанда осы заңға қарсы демонстрациялар өткен жылдың 90 айында басталған, ал соңғы уақытта тіпті жиілеп кетті. Бейрутта парламент ғимаратының жанында наразылар мен полиция арасында қақтығыс болды. Наразылар тікен сымдарды сындырып полицияға тас лақтырды. Ливанның қаржылық дағдарысы ушыға түскен. Демонстранттар өткен аптада құрылған жаңа министрлер кабинетін мойындамады. Сондай-ақ саяси элитаны сыбайлас жемқорлықпен күресуге құлықсыз деп айыптады. Естеріңізге сала кетейін, 2019 жылдың қазанынан бастап Ливанда бүкіл халықтық наразылықтар болып жатыр. Бұл елдегі 1975-1990 жылдары болған азамат соғысынан кейінгі үлкен дағдарыса келген жағдай. Эфирде әлем тынысы, біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Ғасыр келісімі.
Дональд Трамптың Палестина мен Израильді татуластыруы тиіс делінген жоспара бейбіт келісімдерді көздемейді. Тіпті ол қос тарапты жоқ қылуға бағытталған. Біздің шетелдік әріптестердің пікірі осыған саяды. Журналистердің пайымдауынша, бұл Трамп үшін тарихта атын қалдыру және келесі сайлауда жеңіп шығуға ұпай қосатын сәт. Әріптесіміз Әлия Текенова АқШ президентінің ғасыр келісімі атты жобасына шолу жасап көргенет, ол қазір Нұрсұлтан студиясынан байланысқа шығып тұр. Әлия, кеш жарық, сіз эфирдесіз. Таяу шығыстағы тұрақтылықты қамтамасыз етуге атсалысып жүрген басқа да елдер Трамптың, дәлірек айтқанда, оның кеңесшісі қызметін атқаратын күйеу баласы Кушнер дайындаған бейбітшілік жоспарын мазаққа айналдырып жатыр. Израиль жетекшісін ғана шақырып алып, бір жақта шешім қабылдаған АқШ президенті болса, оған ғасыр келісімі деп баға берді. Бұл жоспар бұрынғыдан өзгерек, барынша нақты жазылған. Мен палестиндер үшін көптеген дүние жасағым келеді. Әйтпесе әділетсіз атар еді. Бірақ осыған бола қол соғып қошеметтеу керек емес. Бұл әншейін. Мен осы келісімін палестиндіктер үшін аса маңызды болса екен деймін. Басқаша болуы мүмкін емес. Осы мәлімдемеден кейін Стамбулдағы АқШ елшілігі жанына жиналған түріктер Трамптың таяу шығыста бейбітшілік орнату туралы жоспарына қарсы наразылық шеруін өткізді. Орталыққа шығып айғайға басқан 600-ге жоқ жергілікті халық АқШ және оның президенті Трампқа лағынет айтып жатыр. Дәл осындай наразылық шеруі Анкарада да өтті. Трамптың мәлімдемесін мүлдем қабылдамаймыз. Егер ол Израильге жан ашып бара жатса, өз елінен жер бөліп берсін. Біз Израильді мойындамаймыз, тек Палестинаны білеміз. Ағы жетекшісі жариялаған 180 беттік жоспарда Иерусалим Израиль астанасы болады деп жасылған Рейтерс ақпарат агенттігі еврейлер жоспарды қуана қабылдады деп жазады. Басқосуға Палестинадан ешкім келген жоқ. Олар жоспарды көрмей жатып одан бас тартты. Сондықтан да шыны керек ештенені білмесен керек қылмауы ақымақтық. Мазаққа айналуға негіз болатын тағы бір мәселе бар. Палестина осындай жағдайға қарамасан мемлекет болғысы келеді. Ел боламын дегендер қасарыспай, ұрымтал сәтті ұтымды пайдалануы керек қой. Ал Иран мен Түркия жетекшілері болса, бұл жаңалық аймақтағы мәселені одан сайын ушықтырады деп жоспардың орындалуына қарсылық танытты. Трамптың ұсынған 4 жылдық жоспары бойынша америкалықтар палестиндіктер үшін Иерусалимнің шығысынан елшілік ашады. Сондай-ақ Иордан өзенінің батыс жағалауындағы еврейлердің қонысын мойындайды. Нәтижесінде тараптар татуласып, таяу шығыста бейбіт тірлік орнайдымыз. Естеріңізде болса, 2 жыл бұрын АқШ Иерусалимді Израиль астанасы деп танып, Тель-Авивтегі елшілігін сонда көшірген еді. Бір жылдан соң америкалық билік ресми түрде Иерусалимдегі консулдығын жауып тастады. Палестина президенті болса, Иерусалим сатылмайды деп мәлімдеме жасады. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне ағы жетекшісінің үстінен шағым түсірді. Ол алдағы 2 апта ішінде халықаралық қауымдастық алдына сөз сөйлейді. Трамптың ұсынысына қарсы қарардың жобасын ұсынады. Аббас Ақ үй әкімшілігін Палестин халқының құқын аяққа басты деп отыр. Оны америкалық басылымдар да мойындайды. Мәселен, Блумберг басылымы Нетаньяхуды әлін білмеген әлекке түскендердің қатарына жатқызған. Оның сайлау алдында Трамппен жақсы қарым-қатынаста екенін көрсетіп қалғысы келген анық. Сә осы арқылы ұпай жинағысы келген болар. Бірақ бұл әрекет оған ешқандай кепілдік бермейді. Израильдің элитасына АқШ президентін саяси науқанға араластыруы ұнай қоюы екіталай. Палестинаға шөл даладан жер береміз дегені де жағымды емес. Аннексия ештеңе өзгертпей, керісінше елдің жүріп тұруын қиындатып жібереді. Вашингтон Постта Трамп пен оның күйеу баласының тапқырлығына тәнті болған, олар көптеген америкалық президенттер жасай алмаған бейбіт келісімді жүзеге асырды деп жазуының әр жағында кекесін бар. Палестинаның жалпы ішкі өнімін 10 жыл ішінде 2 есе өсіру, шөлде жоғары технологиялық дәліз орнату, бір қарағанда керемет жоспар. Әттеген айы олар дәмханада шаурма жеп, кофе ішіп отырған жас палестина азаматтарын суреттеп кетуді ұмытып кеткен деп жазған.
Нью-Йорк Таймс Трамп кереметтеп сипаттаған жоспардың үш негізгі кемшілігін көрсеткен. Біріншісі оның төбі шүйкі. Қысқа мерзімде тарихи өзгеріс жасауға талпыну сайлау алдында ұпай жинау үшін жасалатын жанталастан басқа ештеңе емес. Екіншіден жоспардың мақсаты мен оны жүзеге асыратын тұлғалар арасындағы алшақтық. Израиль мен Палестинаны татуластырамыз дейтіндер екінші жақты мүлдем қалыс қалдырған. Үшінші және ең басты мәселе жоспарда Палестинаның ешқандай талабы қарастырылмаған. Қысқасы, бейбіт жоспар деп аталған құжат тыныштыға келеді деу негізсіз. Ал Трамптың күйеу баласы болса, ақпарат агенттіктерінің біріне берген эксклюзивті сұхбатында палестиндіктерге табысуға көнбесең шабысқалы келгенбіз деген сыңайда жауап қатты. Кремльде екінші тараптың қатысуынсыз өткен осы келісімді келемежге айналдырды. Ағы әкімшілігінің сайты жариялаған құжат екі бөлімнен тұрады – саяси және экономикалық. Онда Газа секторы мен Иордан өзенінің батыс жағалауы Палестина территориясы болып саналады деп жазылған. Құжатта оның картасы да көрсетілген. Экономикалық жоспар бойынша араб және еврей мемлекетінің арасын жалғайтын жолдар салынады. Жүрдек пойыздар қатынайды. Мұсылмандарға ауыл шаруашылығы мен өндірісті өркендету үшін жер бөлінеді. Оларға ақыш 50 миллиард көлемінде инвестиция құюды жоспарлап отыр. Арнайы инвестициялық қор құрылады. Жоба 10 жылға қарастырылған. Есесіне Палестина аумағындағы еврейлер басып алып жайлаған қоныс Израильге тиесілі деп заңдастырылады. Аббас Газа секторындағы Хамас қозғалысын қолдаудан және қарулы қақтығыс жасаудан бас тартады. Ал еврейлер болса, палестиндердің жерінде 4 жыл бойы ешқандай құрылыс салмайтын болады. Бірақ бұл әлі нақты жоспар емес. Құжатқа әлі сан өзгеріс енгізілуі мүмкін. Кушнер дайындаған бір жақты жоспарда сенаттағы демократтарда қатаң сын қалды. Олар бұл құжаттағы ұсыныс ақштың абыройына сын, халықаралық құқықты өрескел бұзу деп санайды. Иран мен Түркия ұстанымы да осыған саят, оларды Ливанның Хизболласы да жақтап отыр. Мысыр мен Иордания жетекшілері барынша ұстамды болып көрінуге тырысты. Тек Израиль мен Палестина арасында арағайын болғысы келген Сауд Арабиясына мұсылмандардың осылайша бір жағадан бас шығарып жатқаны ұнамады. Шынында да таяу шығыстағы шиеленістерді реттеген кезде әдетте Еуропалық одақ, Біріккен ұлттар ұйымы сияқты халықаралық қауымдастыққа қарайлайтындардың осы жолы ғасыр келісімін жасадық деп өзі өреп кетуі жақсылықтың нышаны емес. Америкалық биліктің сайлау қарсаңында ұпай жинау үшін тырысып жатқаны түсінікті, бірақ оны бейбіт тірлік орнатамыз деген желеумен таяу шығыстың тынышын бұзу, мұсылмандарға қысым көрсету арқылы жасауы жөнсіз тірлік. Германия мен Швецияның сыртқы істер министрліктерде мәселені міндетті түрде келіссөз орнату арқылы шешу керек деп ескерту жасады. Бүгінше осы. Аман болыңыздар. Әлия Шолуыңызға рахмет. Еске салайын, Елорда студиясынан байланысқа шыққан әріптесім Әлия Текенова болатын. Және соңғы ақпарат. Ұлыбританияның Честер зообағында кішкентай кесіртке дүниеге келді. Өз түсін өзгерте алатын әлемдегі ең кішкентай жануардың денесі тырнақтың ұшымен бірдей. Бауырмен жорғалаушылар 70 күндік инкубациялық кезеңнен кейін 23 қаңтарда пайда болды. Зообақ мәліметтеріне сенсек, тек Танзанияның ормандарында мекендейтін кішкентай кесірткелер өз түсін оп-оңай өзгерте алады. Осылайша олар қоршаған ортаға тез бейімделеді екен. Ануар мен ғаламтордан бұл жануарлардың бағасын білген едім, бірнеше мың доллар тұрады екен. Бірақ дегенмен сол бағасына қарамай сатып алып үйінде ұстайтын адамдар бар көрінеді. Сен жалпы үйінде ұстар ма едің? Әрине жоқ, одан да мен бұл мыңдаған долларларды басқа дүниеге жұмсар едім. Бәлкім көлік алар ма едім. Көлігімді жаңартып өзімнің. Қымбатты көрмен, бүгінгі хабарымызға келіп түскен ақпараттар легі дәл осындай болды. Бір аптада әлем қалай өзгерген біз айтып бердік. Ал келесі аптада қандай жаңалықтар болады? Жексенбіде 20:00-де дәл осы уақытта эфирде жүздесіп баяндайтын боламыз. Келесі көріскенше. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.